Ақтөбе ауыл шаруашылығы мамандары үшін техника сатып алуға субсидия беретін жалғыз өңір. Бұл қолдауды ұтымды пайдаланып, кәсібін дөңгелетіп отырған шаруалар көп. Облыс әкімі қарғалылық шаруалармен де жүздесіп, науқанға әзірліктерін көрді. Бұл қарғалыдағы ірі шаруашылықтардың бірі. Бұл серіктестік 3804 гектар жерге дәнді дақыл 450-ге мал азығы үшін судан шөбін егуді қолға алған. Су жаңа техникалары қазғатар тізіліп тұр. Былтыр құны 220 миллион теңге тұратын трактор тағалды. Для чего это все делать? Ну, в первую очередь, чтобы... Мұның бәрі не үшін жасалып жатыр дейсіз. Әрине, алдымен шаруаларға қолайлы жағдай жасасақ, кейін халқымызды сапалы өніммен қамтимыз деген сөз. Сондықтан қолдан келгенше көмек береміз. Бастысы ет, сүт, ұн өнімдерімен өзімізді қашанда қамти алатындай болуымыз қажет. Бұл тарапынан өзге өңірлермен салыстырғанда Ақтөбеде айтарлықтай мәселе жоқ. Вы на корма субсидии. Жемшөпке арнайы техникаларға субсидия беріп отырғаныңыз біз үшін үлкен мүмкіндік. Тек ерінбей еңбек ету керек. 3 жылдан бері мұндай қолдау көрсетіп келе жатқаныңыз өңір басшысы ретінде сіздің көрегендігіңіз деп ойлаймын. Жергілікті шаруалардың атынан сізге ризашылығымызды білдіремін. Облыс әкімі Қарғалыдағы Әлімбет ауылдық округінің әкімдігін көрді. Ашық әкімдікке күніне 10-15 адам жеке сұрағымен келеді. Көбі үй салуға, жайылымға жер сұрап келеді дейді мамандар. Күніне 14-15 адам келеді. Госуслугамен айналасам. Жер мәселесімен көбісі келеді. Жаңағы үй саламыз деп, осы жерге трассын бүгін болғасын, сол үй саламыз деп, үш мәселеміз келді. В основном жаңағы көбісі мал ұстайды, сол малға айналасамыз деп, жаңағы личный пособный хозяйство деп, соған мәселесі көп келеді. Аймақ басшысы 2 жыл бұрын салынған медпункт пен Әлімбет шекара бекетінің жұмысымен танысты. Ауылдық клубта тұрғындармен кездесу өтті. Аудан әкімінің есебін тыңдап халықтың сұрағына жауап берді. Біз атқарушы билік ретінде сіздің жаңағы өтініштеріңізді орындауға тиістіміз. Әрине, бәрі де кезең-кезеңмен болатын нәрселер ол. Кейбір мәселені тез шешіп аласың. Кейбір мәселелердің бір шамалы уақыт талап ететіндері болады. Мына көз қорқақ қол батыр дегенде біртіндеп шаруа жүріп келе жатыр. Райгүл Еншібай, Азамат Сауханов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.